Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен читать етістігін талқылаймыз. Тақырып сізге қызықты болса, видеоны соңына дейін қараңыздар. Ал ендеше бастайық. Жалпы читать сөзі оқу деген мағынаны білдіреді және әртүрлі приставкалармен бірге қолданылады. Сол жақта аяқталмаған етістіктер, яғни процесс үстіндегі етістіктер НСВ және оң жақта аяқталған етістіктер, яғни СВ. Бірінші етістігіміз почитывать, почитать. Беретін мағынасы аздап оқып алуды білдіреді, кішкене оқуды. Мысалы, после обеда Айнура почитает учебник по биологии и ляжет спать. Поэтому, когда готовлю обед, немного почитываю. Яғни сіз қазақша кішкене оқып аламын деп айтсаңыз, ал орыс тілінде почитываю немесе почитает деп айтуға болады. Ал екінші беретін мағынасы оқу арқылы бір нәрсені білу. Советую тебе тоже почитать этот рассказ. Я стал покупать книги и почитывать понемногу, чтобы узнать кое-что об окружающем мире. Тағы бір мысал, здорово, я тоже начал почитывать на эту тему. Вечером я немного почитаю. Кешке мен кішкене оқимын. Перед сном я люблю почитать книгу. Ұйықтар алдында аздап кітап оқығанды жақсы көремін. Ал мынау біздің ең негізгі етістіктеріміздің бірі. Неге десеңіз, бұл парочкалар. Барлық жерде кездеседі. Сол жақта аяқталмаған етістік читать, прочитывать. Ал оң жақта аяқталған етістік прочитать. Мысалы, сіз я читаю деп айтсаңыз, мен оқып жатырмын. Ал егер я прочитала, мен оқып болдым. Мысалы, мужской родпен айтатын болсақ, я думал, что вы прочитали письмо. Мен хатты оқып болдыңыз деп ойладым. Яғни іс-әрекеттің аяқталғанын білдірсе, яғни хат оқылған болса, прочитать, ал егер оқылмаған болса, немесе оқу үстінде болса, читать етістігін қолданасыздар. Впервые в жизни Аселя прочитала английскую книгу. Алғаш рет өмірінде Асель ағылшын кітабын оқыды. Оқып жатыр емес, оқыды. Аяқталған етістік прочитала. Тағы бір мысал, она подошла, прочитала сообщение и начала плакать сама. Я об этом прочитала в интернете. Мен бұл жайлы интернетте оқығанмын. Я, например, прочитываю в месяц не меньше 4 книг. За месяц я прочитываю обычно 2 книги. Келесі етістігіміз перечитать, перечитывать. Яғни, қайталап, тағы да оқу. Мысалы, я перечитала, мен қайталап оқыдым, я перечитываю, мен қайталап оқып жатырмын. Это любимый роман дедушки. Он перечитывает его каждый год. При составлении документа важно внимательно перечитать его. Недавно я решила перечитать эту книгу. Жақында мен осы кітапты қайтадан оқимын деп шештім. Я уже забыла, чем кончился этот детектив, поэтому могу перечитать его. Прежде чем подписать кредитный договор, уточните их количество и стоимость, а потом обязательно внимательно перечитайте договор и проверьте, сходится ли информация. Келесі етістігіміз дочитать, дочитывать. Бұл соңына дейін түгел оқу. Иногда я не дочитываю книги, которые мне не нравятся. Эту книгу я дочитала, потому что она мне очень понравилась. Дочитывать, дочитать значит прочитать до конца. Вчера до часу ночи читала Тихий Дон. Дочитала? Нет, сегодня вечером думаю, дочитаю. Келесі етістігіміз начитать, начитывать. Диктофонға жазатын болсаңыз, осы етістіктерді қолданасыз. Бұл етістіктің бірінші беретін мағынасы бұл диктофонға жазу. Айнагүл начитывает текст на диктофон и потом слушает. Екінші беретін мағынасы прочитать в каком-нибудь количестве. Начитать много книг. Начитал много лекций за год. Яғни көп кітап оқып тастаған болсаңыз, начитать етістігін қолдансаңыз болады.
Дәл осы етістікке ся суффиксын қосатын болсаңыз, начитаться, начитываться. То есть вы читали много и вам надоело, вы больше не хотите это читать. Жалығып кетесіздер ғой, мысалы бір нәрсені көп оқыған кезде. Вот осындай кезде осы етістікті қолданасыздар. Может быть, она просто начиталась литературы и сама придумала все эти письма. Ты еще не начиталась детективов? Келесі етістігіміз вычитать, вычитывать. Бұл, мысалы, бір жерден бір қызықты бір нәрсені оқып алсаңыз, қолданасыз. Узнать что-то из книг или других письменных источников. Например, где ты это вычитал? Например, смотрите, вы читаете книгу и нашли там интересное приложение, может быть, интересную цитату, и говорите вашему другу: «Вчера я вычитал интересную фразу в этом рассказе». То есть вы читали и нашли там что-то интересное. Яғни бір қызық нәрсе тауып алдыңыз. В этой книге Артур вычитал фразу, которую запомнит на всю жизнь. Недавно вычитал в журнале, что смерть наступает постепенно, и даже если человек уже умер, то он еще жив на уровне клеток. Я всегда вычитываю в научных статьях что-то полезное для моих статей. Ал екінші беретін мағынасы мұқият оқу арқылы қателік табу. Пожалуйста, вычитайте этот текст перед публикацией. Вы можете вычитать ваш текст, который вы написали, перед тем, как отправить этот текст преподавателю. Келесі етістігіміз зачитать, зачитывать. Бұл барлығына дауыстап оқу. Сегодня профессор зачитал. Начальник штаба отряда зачитал приказ. Ал екінші мағынасы, мысалы, сіз бір кітапты көп оқып тастасаңыз, ол ескі болып қалады, яғни жаңа болып көрінбейді, қайта-қайта оқып тастасаңыз. Сколько ты еще будешь читать эту книгу? Ты уже зачитала ее до дыр. Президент зачитывает приказы. Судья зачитал заявление. Сейчас наш преподаватель будет зачитывать отрывок из текста. Келесі етістігіміз зачитываться, зачитаться. Значит, вы читаете, вам интересно, и вы не можете остановиться. Вы, может быть, не обращаете внимания на то, что происходит вокруг. Сіз, яғни, ішіне қатты кіріп кеткенсіз, өте қатты қызығып оқып жатырсыз. Сіз қатты қызығып кеткенсіз, және көп уақытты өткізесіз. Қызыққаныңыз соншалықты. Мысалы, он зачитывался книгами, в которых рассказывали о надежде, выдержке и чудесах. Я всегда зачитываюсь рассказами Харпера Ли. Я зачиталась книгой и не заметила, как на улице стемнело.